Әуесқой бокста шаршылаңдағы жекпе-жекте жеңімпаз қапталдағы төрешілердің баға беруі арқылы анықталады. Халықаралық бокс қауымдастығы бекіткен ережеге сәйкес, ринг ішінде бір төреші және тағы бес төреші жекпе-жекке әр раунд сайын өз бағасын беріп отырады. Әр кездесу 3 раунд 3 минуттан тұрады. Жасөспірімдерде раунд 2 минуттан. Ересек ерлерден басқаларының барлығы бастағы қорғаныш құралымен жұдырықтасады. Қазақстанда әуесқой бокс кездесулері халықаралық бокс қауымдастығының ережесіне сай өтеді. Біздің елімізде 80-ге жуық бокс төрешісі бар, ал олардың тең жартысынан көбі халықаралық дәрежедегі санатта. Олимпиада ойындары мен әлем және Азия чемпионаттарынан басқа да ірі жарыстарға төрелік жасай алады. Халықаралық әуесқой бокс ассоциациясының ережесі бойынша үш жағдайда шешім шығарылады. Бірінші, дәл соққы тиген жағдайда, екінші жаңағы техника, тактика, үшінші оның жаңағы жеңіске деген құштарлығына байланысты шешім шығарылады. Сонымен қатар, ережеге сәйкес шаршылаңдағы жекпе-жекте 3 раунд қорытындысы бойынша тең болса, онда жеңімпазды анықтау үшін қосымша бақылаушы және қадағалаушы төрешілердің пікірлері есепке алынып, жеңімпаз анықталады. Ал биылғы Париж Олимпиадасына 2-1 әлемдік іріктеу турнирлерінде бұл жүйе қолданылған жоқ. Сонымен қатар, жекпе-жекке байланысты бапкерлердің ешқандай наразылықтары және шағымдары қаралмайды. Ол жерде протест беруге болмайды. Тек сол баут ревью деген жүйе бар. Ол тек 3-2 болып кеткен жекпе-жектерде солай. Ал мына PBU, Paris Boxing Unit дейді, олимпиадаға іріктеу мына турнирлерінде бұндай жүйе жоқ. Бұл жерде бақылаушы да, төрешінің жұмысын бағалаушы да бар, бірақ ол жерде ол жүйе қолданылмайды. Бұл жерде апелляция процесс деген бере алмаймыз. Ондай ережеде жоқ. Әуесқой бокс тарихында ең бір жанкүйерлердің есте қалатын арыз шағымдарын қарау 2011 жылы Бакуде өткен бокстан әлем чемпионатында орын алған. Украиналық Василий Ломаченко ширек финалда бразилиялыққа есе жібереді. Төрешілер алқасына шағым түсірген украиналықтар жеңіске жетіп, Ломаченко ары қарай кездесуін жалғастырып, тіпті әлем чемпион атанады. Осыдан кейін шағым қарау бокстан алынып тасталынды. Сонымен қатар, тарихта тағы бір елдің есінде қалған Рио олимпиадасындағы бокс төрешілерінің әділетсіздігі. Сол сынан кейін дүниежүзі бойынша 16 төреші барлық жарыстардан шеттетілген болатын. Біздің елімізде ішкі жарыстарда да ешқандай арыз шағым қаралмайды. Тек кездесу әділ өтпесе, сол жекпе-жекке әділ қазылық жасаған төрешілер жазаланады. Ал биылғы Париж олимпиадасына төрешілік етуден біздің елімізде 4 төреші үмітті. Оның екеуі Ермек Сүйеніш пен Әлішер Алтаев Италияда және Таиландта өткен әлемдік олимпиада іріктеуінде төрешілік жасады. Парижге кімдердің баратындығы алдағы уақытта анықталатын болады.